Ей, барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге бұл Медина. Чё там, қалайсыңдар? Бүгін менің қасымда Дейлин. Эй, бәріңе сәлем, достар, қалайсыңдар? Чё Сіздермен там, бірге мен достар, короче, Дейлин. Қасымда Дейлин. Достар, короче, Мә. в общем, бүгінгі видеода біздің серверге кіре алмай жатқан жігіттер деген болса, егер осы видео сіздерге арналатын болады, достар. Бүгінгі видеода мен сіздерге қалай кісін жазып кіруді үйрететін боламын. Я, достар, короче, в общем, мен описанияға ссылка қалдырып кетемін. Сол ссылкаға кіресіздер және де сіздерді бірден чистая версия деген осы жерге алып келеді. Я, жалпы өзім мен осы жерден жазғанмын, иә. Скачать прямая ссылканы бассаңыздар, вот, скачать прямая ссылка, и сіздерде мынау жазылып кетеді, бірақ отмена жасаймын, бұл менде бар уже. И осыны басасыздар да, сіздер жазылып болғаннан кейін, короче, мына жерде, в общем, сіздердің загрузкаларыңызда тұру керек және де өйтіп үстіне запустить етіп жібересіздер. Так, біздерде дейтін тағы ашылу керек. Так, даны басып жібересіздер да, короче, мына жерде дейтін біздерде окей. Далее, обзордан өзіңіздің қалаған сақтайтын папкаңызды істеп алсаңыздар болады. Далее, и достар, дальше далее басып, өздеріңіздің папкаларыңызға жазып аласыздар. Ал біз кісінің өзіне қарай кеттік, го. Так, достар, бізде, короче, зомби серверімізге кірдік. Так, короче, достар, кірген кезде сіздерде дейтін осындай аржыл болады. Достар, өз басым менде қазір админ. Так, короче, в общем, мына зомбиларға сіздер ұсталмауларыңыз керексіздер. Мына жақта өте керемет нычкалар болады және де, достар, менде қазір дейтін әшейін не ғой, мен дейтін админ болып тұр ғой қазір сіздер. Пютін ба, Пютін мына жаққа кіріп кетті. Достар, короче, в общем, күнделікті осы жақта Давай, біз давай. кіріп отырамыз. В общем, осы нешеға кіресіздер, достар? Мен қазір осы раунд ойнап тастайын, сосын келесі өзім кәдімгі вип игрок, сіздер қалай кіресіздер, сөйтіп содай алып сіздерге көрсетіп боламын. Мына, в общем, осы нешеға тұрып аласыздар да, өйстіп зомбиларды атасыздар, кіргізбейсіздер. Е мое, қашың, қашың, жігіттер! Так, достар, қараңдар, қалай өлтіремін, қалай өлтіремін, мына қараңдар, достар. Желінесің. Болды, шанс жоқ сенде. Жеги, атың, атың! Кір, кір. Давай, давай, давай. Именно Дейлинді өлтіргім келіп отыр мен ше. Ойбай! Мысықтан бермең. Трейсерді өлтірдім, так. Давай, давай, давай. Ойбай! Давай, ұста. Ұстасай. Еба! Давай, қазақ тип. Мен щит. Все, жеги, біреу, біреу, жеги, қалды біреу. Давай, давай. Еба, достар, қараңдар, қалай біз зомбилар кіргізген жоқпыз. Еба, достар, люди выиграли. Еша, чё там, салам алейкум. Так, достар, неңді өзгертіп келейін. Ассалям, Так, как ваш Ринат, так, так, қара, біз, мен серверге қайтадан кіремін. Достар, айтпақшы, мен айтып істеген жоқпын қалай кіруді. Ой, ой. Достар, в общем, тоқта, IP сосын көрсетемін, қараңдар, достар. Осылай кіресіздер, көше шетте тұрады, выбрать нож, потом өздерің қалаған нождарымен екіні басып, үш мен қалай жаңа аған сияқты, өйстіп, короче, басасыздар. В общем, достар, бір нычкаға кіріп аласыздар, достар, зомбилармен атысасыздар, өйстіп, короче, мен мысалы мына жақта тұрып алдым, бірақ менде бес шансы. Осы жаңағы мен кірген жаққа өздерің қатарластарымен, достар, өйстіп өйстіп ойнап үйренесіңдер, достар. Потом мен қазір зомбиға ұсталайын. Так, жеги, мені ұстап алыңдаршы. Жеги. Ұстаңшы мені. Ұсташы, ұсташы. Третий, ұсташы. Так, жеги, короче, сіздерді ұстап алсақ, в общем, осындай болады, короче. Типа, сен зомби болып кетесің, и сені адамдарды ұстауың керек болады мына жақта дейтін. А, черт та кіріп алған мына жаққа қазақ вип дейтіндер. Қазақ вип, бергеш, ұсталыңшы маған, ұсталыңшы. Мен видео көрсетіп жіберейін подписчиктерге. Короче, достар, в общем, мына жақта, в общем, типа, адамдарды ұстайтын болсаң, қазақ вип, ұстап алсашы деймін. Иә, иә, иә. Қазақ вип, ұстап алсашы деймін. Короче, достар, в общем, ұстас, ей, атпа, атпа, атпа. Короче, ұстайсыздар, вот, достар, сіздер де осы сіздермен қатарлас зомби болады. И, короче, шын өмірдегідей заражение, анау мынау. Енді, достар, барлықтарыңыз мынандай осындай қылып, типа, зомбиларды ұстауларыңыз керек болады. Мына жерде біздер дейтін тоғыз адам отыр. Давайте, достар, 32 адамға дейін созады. Мына жақта Бияқазар деген бір наблюдатель отыр. Достар, короче, в общем, осылай, достар, осылай кіріңдер, ойнаңдар. IP описаниеде болады және де, достар, короче, мына жақта disconnect. Вот, мысалы, сіздер кісі серверге кірдіңіздер, иә? Кісі серверге кірген кезде options деген тұрады. Optionsта, достар, сіздер өздеріңіздің player name дегенде аттарыңызды жазасыздар, иә. Мысалы, мен сенің атың, мысалы, Арман болса, Арман или Армани, Жармани, короче, достар, в общем, осылай, сіздер мышкаларыңыз біртүрлі болса, маустан кіріп, мына жақта чувствительностьтеріңізді өзгертіп алсаңыздар болады, иә. Так, достар, короче, біздің серверге, в общем, Find Servers деп тұрады. И сіздерде орысша болса, игровой общий сервер деп па бір бәле тұрады. Вот, осыны басасыздар, интернет дегенге сізді шығарады. Мына жақта өңшең рекомендацияда баяғы серверлер. Достар, favorites деген бар или избранный деп тұрады, соны басасыздар. Мына жерде добавить в избранный или add a server дегенге басасыздар да, достар. Мына жерге біздің IP-мізді скопировать етесіздер. Міне, коп, жоқ, пассы, міне. Копировать еттік. И достар, мына мынаны басасыздар да, достар, міне мына жаққа шығады. Daily пробуждение мертвецов. Кіреміз, кіреміз, кіреміз. Жиги, короче, үстіп кіресіздер. Опа, все, достар, осы жақта, короче, біздер тұратын болады. Я, достар, короче, в общем, осылай енді сіздер серверге официально кіресіздер. Давайте 32 слот толтырып тастайық, достар. Короче, мен жақта дейтін нигімнің өзгемнің нигімді өзгертіп алайын жақта. Так, нигімді өзгерттім. Енді біздер ник серверге қайтадан кіретін боламыз. Так. Достар, в общем, вот оружие, как МК, тип, все болды, достар. Мен, короче, өзімнің главный админмен жүрмін, я зам главный админа, біздер решит кетіп қалды. В общем, достар, осылай біздер, короче, өзімнің сіздерге ойын көрсетіп жіберейін. Давайте қызықтап лайк басып отырыңыздар. Так, короче, мен мына жақтан өзіме ұнайтын дробашымды алып алайын, достар. Ойбай, кіріңдер! Кір, кір. Кір астыға. Достар, осы жаққа кіріп алдым ал. Ойбай, мына бит, бит, бит. Ойбай, кірме, кірме, кірме. Ойбай, плазмамызды алайық. Так, жігіттер. Қашып кетейікші ар жаққа қарай. Ойбай, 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 достар, мынаның бәрін мен кіргізбеу керек, достар, мынаның бәрін. Басына ат, басына ат, басына, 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 басына. Так, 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 достар, жоқ, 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 жоқ. Ема, оқталмай қалды ма не? Ойбай, плазмамызды оқтай құрсын. Достар, бұл жерде VIP 600 теңге, админ 1500 теңге. Давайте сатып алсаңдар болады. Ершаттың ВК-сына жазыңдар. Ойбай! Соң қалды ма не? Жоқ, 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 достар. Біздер мыналарды кіргізуіміз керек. Вот, мыналарға шанс жоқ. Мен айырам бұларды, болды. Жеге режимендер, мен сендерді өлтірем. Все, өлтіріп тастағансың ғой, достар. Короче, ол сіздер қызықтап ойнасаңыздар болады. Изи. Ал реакцияң ұстай алмай қаласың ғой бұл жерде. Так, кім қалды өзі? Ой, жігіттер. 5 шанс қой, 5 шанс жеге мені ұстай алмайсыңдар. Бізде Дейлин зомби болып қалған, достар. Еба. Дедіп, бетіп қоясың ғой. Кәдімгі басқа зомби қаяқты? Ана, азақ қып сығапты ғой. Азақ қып сығапты ғой ана сорлыңда. Зомби өлтірем ба не? Бір қой зомби мен өзім шықтым, достар. Еба, потолок ма? База жоқ, достар. Міне новый, міне шетте тұрады арсенал деп. Новое оружие, мысалы мен МК калашағым келеді. В общем, осылай, достар, өздеріңіз қалаған оружиеларыңызды алсаңыздар болады, достар. Ебой. Кірмейсіңдер, ей! Мынау зомби бол-, а, жоқ. Кіргізбей қояйықшы мыналарды. Дейлинді сразу зомби қылып жібереді мыналар. Қалай, мына жақта қызық емес болып қалады ше. Мынау да уже кіріп баратыр. Ойбай! Бір картаны басылайық. 5 адам бәрі осы жаққа кіріп алды ма? Так, D, 2 D карта ауыстырдық. Ауысады осы каткадан кейін, достар. По идее, мынау соңғы катка, достар, мен түсіретінім. Мына зомбидің бәрін осылай, достар, кіргізбеу керек, ема бізге. Біздің миссиямыз, достар, мына астта тұрған 5 минутты шыдау керек, осы зомбиларды кіргізбей. Өйстіп кіргізбейсіздер, короче, дерзко болады. Деп былай атамыз, короче. Ойбай, мына жаққа қашып кетейікші. Дос, так, так. Достар, егер сіздерге де серверге кірген кезде мені таппай жүрсеңіздер, достар, мен Пьютиннің скинімен жүремін. Я осы скинмен жүремін, короче, қараңдар. Осындай Пьютиннің скинімен жүремін. Еба, дерзко болады. Пьютиннің скинімен, как обычно, мына зомбиларды өлтіріп тастайық. Так. Мә, еба, басына тапсаң. Ема, 1800 басына тапсайсың, короче. Екіншісі қаяқта? А, мына жақта ма? Е, болды ғой мынау, косяк қой. Жо, жо, бауырым, сен зомбисің ғой. Сені шығаруға болмайды, бауырым, ренжіме, короче. Өтіп тастайсың. Так, my name is Санжар қаяқта? Санжар, Санжар. Санжар қайда? Ананың ішінде ма? А, жоқ. Е, ананың ішінде ма? Жоқ. Санжар қаяқта кетіп қалды? Санжар мынаның ішінде ма? Жоқ. Санжар қайда, достар? Ей, жеге, Санжар қайда? Достар, бұл жақта 600 теңге вип, короче, ВК ссылка барлығы описанияда болады, достар. Так, Санжарды іздейікші мына жақта. Санжар, Санжар. Санжар қайда, жігіттер? А, үстінде отыр ма бағанадан бері? Я, достар, короче, в общем, видео ұнады деген ойдамын. Сіздермен бірге болған бұл мен, Ринат. Давайте, достар, в общем, видео ұнаса, лайк басуды ұмытпаңыздар.